Әрбір дәрігер клиникалық хаттама бойынша жұмыс істеу керек. Қазақстандағы хаттаманың ең алғашқы нұсқасы ақпан айында, яғни пандемияға дейін жасалды. Содан бері еліміздегі жетекші ғалымдар оны жаңартуға қатысты жұмыстар жүргізіп келеді. Бұл жөнінде Астана медицина университетінің доценті Баян Турдалина мәлімдеді. Сондықтан коронавирусқа қарсы күресте осы хаттаманы негізге алу керек. Бұған қоса қазір препараттар жетіспеушілігіне қатысты мәселе тағы бар. Дәрі-дәрмекті қор ретінде сатып алу жағдайларының көп болғанына және әлеуметтік желідегі ақпараттың дұрыс таралмауына байланысты осындай қиындықтар туындады дейді маман. Сондықтан халыққа тек ресми дерек көздерге сүйену керектігін ескертеді.